3 күн бойы тәлім алып, халықаралық үлгідегі сертификатқа ие болады. Петропавлда мүгедек бала тәрбиелеп отырған көп балалы және жалғыз басты аналарға арналып, бет әрлеу жөнінен тегін оқыту курстары өтіп жатыр. Тиісті сертификатқа қол жеткізген қыз-келіншектер осы құжатқа сүйене отырып, кез келген сұлулық салонына жұмысқа орналаса алады. Тақырыпты Алтынай Ғазихан толықтырсын. 35 жастағы Анастасия швец әрғашан жаңа дүниелерді үйреніп, өзін басқа ғырынан көрсетуге тырысады. Жақында визажист курсына жазылыпты. Бүгін алғашқы сабаққа келіп, маманың айтқанын ұйып тыңдап отыр. Декреттік демалыстағы нәзік жандының 3 баласы бар. Алдында отырғаны ең кішкентайы. Үлкен қызы Даун синдромына шалдыққан, сол себепті Анастасия жұмыс істемейді, бар уақытын балаларына арнайды. Жақын арада тегін курстарға қатысып, қыз-келіншектерді әрлеу арқылы нәпақа табуды ойластырып жүр. Данным мероприятия из социальных сетей. Әлеуметтік желілерді парақтап отырғанда тегін сабақтар өтетінін көзім шалып қалды. Бірден ұйымдастырушыларға хабарласып, анық қанығын сұрастырдым. Бет әрлеу бойынша көп дүние біле бермейді екен. Қазір визажистің әр сөзін дәптеріме жазып отырмын. Жалпы мұндай сабақ күн ұзаққа жұмыс істей алмайтын аналар үшін таптырмас мүмкіндік сыйлайды деп ойлаймын. Оқыту курсы 3 күнге созылмақ, алғашында барлығы теория жүзінде айтылады. Қалған күндері қатысушылар модельдермен жұмыс істейді екен. Яғни қарым қабілеттерін ортаға салады, істің қыр-сырын тереңірек меңгереді. Қазір визажист Олеся Плесер қыз-келіншектерге бет терісінің түріне қарай қандай опа-далап жағу керектігін түсіндіруде. По окончанию курса мы хотим выдать сертификаты. 3 күндік курс аяқталысымен аналарға халықаралық үлгідегі сертификат табыс етеміз. Оның көмегімен елімізде ғана емес, шетелдік салондарда да жұмыс істеуге болады. Кейбірін өзіміздің студиямызға жұмыс істеуге шақырсам ба деп отырмын. Жалпы бүгін тәжірибелі маманнан 30-ға жуық нәзік жанды сабақ алды. Тегін визажистік сабақ осыдан 4 ай бұрын құрылған Бақытты отбасы әлеуметтік орталығы қызметкерлерінің ұйымдастыруымен өткізіліп отыр. За прошедшие 4 месяца к нам обратилось... Орталық негізінен көмекке мұқтаж отбасыларға қолдау көрсету мақсатында ашылған болатын. Осы уақыт аралығында бізге 1500-нан астам солтүстік қазақстандық кеңес сұрап жүгінді. Мүгедек балалары бар, әлеуметтік аз қамтылған және көп балалы жанұялар басты назарда. Ұйым өкілдері мұнымен шектелмейміз дейді. Алдағы уақытта ошақ басындағы жандар үшін талай қызықты курстар өткізілмек. Алтынай Қазихан, Қазбек Архбаев, муниципалдық телеарна.